Бірақ налог алады бізден. Налог алады ма? Иә. Налог алады жыл сайын. Жоқ, мен бұларға таң қаламын да. Халық шулаған кезде жұмыс істей ма сонда, таң қаламын мен. Или біреу қайтыс болу керек десе. Иә, или бір үй құлау керек та. Или біреу өлу керек. Иә, сол сияқты бірдеңке болмаса бұлар қозғалмайды бұлар. Енді қайтесің? Амал жоқ. Бәрі сіздердің ауылдан зам әкімі бәріндегі. О кісі не деді қазір? Сөйлеспедіңдер ме ол кісіні? Бір ауыз айтқан келіп тұр еді. Барған үйге, ауылға. Барған. Көрген. Көрген бе еді? Бит-бит қасында да, қоязында да кетіп қалды. Жоқ, мотопомпа әкімдік қадағалау керек қой ол бойынша. Көру керек қой. Ауылдың бәрі туалетке бармай жатырмыз біреулер. Вообще анау бір сағат ішінде қайтыс болады, қайтыс болады ғой. Мына кісілердің бұлар бұл кісілер әрекет жасау керек та. Иә, иә, негізі солай болады, иә. Мына ауылда бұрын тұрған дренаж, трансформатор, ауылға жақын жер. Ана кеткен, қаяққа кеткенін кім біледі? Соны қосып қою керек та бұлар. Дренаж қосу керек. Жоқ, оның ішінде моторы бар ма қазіргі уақытта қосуға? Возможность бар ма оның? Жоқ, жоқ. Мотор жоқ дейсіз, ойлайсыз ба дренаждың? Жоқ, істеп тұрған жоқ ол. Жазда қазылардың жағына сол кезде істейтін онда не болса да жоқ. Жоқ, в общем, істеп тұрған жоқ оны, тоқан ауылға жақын ана дренаж істеп тұрған жоқ. Сымы да жоқ. Отыз қосу деген. Отыз қосу деген. Осыға ағып кеткен ол қайсысы? Иә, ауылға жақын. Жоқ, сым бәрін ақтап кеткен. Бар еді ғой бұрын. Қазір дренажға барған сымның бәрі жоқ па сонда? Бұрын істеген. Енді сол Обнал жеткен істеген, иә? Трансформатор кеткен, сымды да кеткен, бәрі жоқ та. Ұрлап кеткен. Ұрлап кеткен. Мен істеймін, мен істегенде қаңғып өзі істеген. Жаңа домда кім тұрып жатыр еді? Кім, ана жігіт тұрады, иә? Су басып кеткен, иә? Енді сымның бәрі кәдімгідей неғып